бар денис кузин үздік үштікке іліге алмады қазақстандық спортшы конькимен мың метрге жүгіруде тек жетінші келді қырық спортшы бақ сынаған жарыста бас жүлде нидерландық стефен гротхестің қанжығасында кетті екінші орынды канадалық денни меррисон иемденсе қоланы тағы бір нидерландық конькиші михель мюллер ұтып алды ал дәл осы додада еліміздің атынан шыққан роман креч пен федор мезенцев он үшінші және отыз үшінші орындарды қанағат тұтты сонымен сочи олимпиадасының алтыншы күні аяқталуға таяу біздің қоржында әзірге бірде бір -дебір жүлде жоқ десе де олимпиаданың медалінен үмітіміз бар сондықтан сайыстағы саңлақтарымызға жанкүйерлік танытып тек сәттілік тілейік